Кесілген шыршалар кәдеге жарап жатыр. Қарағанды хайуанаттар бағының мамандары соңғы бір аптада 20-ден астам шырша мен қарағай қабылдаған себебі қылқан жапырақтылар көптеген хайуандарға біріншіден қорек, екіншіден табиғи төсеніш болады. Ең бастысы шыршалар кеуіп кетпеген әрі әшекейлерсіз болуы шарт. 10 жыл қатарынан ұйымдастырылған акцияға қала тұрғындары белсенді атсалысуда. Маралдар, бұғылар түгел енді қорқытады ғой. Осымыз оны қорқытады. Асына түсуге малдарға дикке далда шырып қалғанша пайдалы ғой мында. Мен өздерің көресіңдер, өздер ақырын-ақырын жеп отыр мына маралдар. Жолбарыстың балалары ойнайды солармен, тырнақтарын тазалайды сол.